саламатсыздар ма балалар термодинамиканың негізгі ұғымдары зерттелетін жүйенің ішкі құрылымы жөніндегі көзқарастардың көмегімен емес тәжірибе негізінде енгізілді термодинамикада тек макроскоптық шамалар ғана қолданылады термодинамиканың негізгі ұғымдарының бірі термодинамикалық жүйе ұғымы егер термодинамикалық жүйе бір күйден екінші күйге өтсе онда термодинамикалық процесс өтті деп есептелінеді яғни термодинамикалық жүйенің кез келген өзгерісі термодинамикалық процесс болып табылады осы процесс кезінде термодинамикалық параметрлер өзгереді барлық макроденелер микроденелерден яғни атомдар мен молекулалардан тұрады микроденелердің де өзінің сипаттамалары яғни микропараметрлері бар макроденелерде өтіп жатқан процестердің осы макроденені түзетін микроденелердің параметрлерінің өзгерісінен туатыны анық әрбір физикалық шаманың белгілі бір ақпарат беретінін яғни оның физикалық мағынасы болатынын еске сала кетейік мысалы макродененің массасы денеде заттың қандай мөлшері бар екенін көлем дененің кеңістікте қандай орын алатынын білдіреді ал газ қысымы газдың бірлік ауданға қандай күшпен әсер ететінін сипаттайды жүйе күйінің өзгеру процесі тепе теңдікті және тепе теңдіксіз бола алады мәселен бізде бір денелер жүйесі болсын делік онда әртүрлі нүктелердегі күй параметрлері немесе ең болмағанда біреуі мысалы температура түрлі мәнге ие болсын бұл жағдайда біз бүкіл жүйеге қандай да бір белгілі температураны жаза алмаймыз мұндай жүйенің күйін тепетендік емес күй деп атайды нақты процестердің тепетенсіздігі олардың сыртқы жағдайлар әсерінен түпкілікті жылдамдықпен өтуімен және жұмышы денеде тепе күйінің күйдің орнығып анықталады. Егер осындай жүйені оқшаулап өз еркіне қойсақ онда температураның теңелу процесі жүреді одан кейін жылу алмасу процесі тоқтайды термодинамикалық тепе теңдік орнайды